Армысыздар боксер жанкерлер, Сүлеймен промоушен YouTube каналының көрермендері. Арнамызға қош келдіңіздер. Біз бүгінгі шығарылымда Айдос Ербосынұлының денсаулығы туралы жаңалықтарда жалғастырмақшымыз. Естеріңізде болса, осыдан бір апта бұрын Айдос батырымыз қарқынды терапия бөлімінен қарапайым палаттаға ауыстырылған туралы айтқан едік. Ақшта жүрген біздің компания өкілінің айтуынша, бүгінде боксшының жағдайы әжептәуір түзеліп қалған. Яғни физикалық жағдайы да, когнитивті жағдайы да жақсарды. Қазір спортшымыз өз аяғымен жүріп тұра алады, ақыл есі қалпында. Аурухана дәрігерлерімен әңгімелесіп, олардың қойған сұрақтарына оңай жауап бере алады. Мамандардың сөзінше, Айдос тез сауығып келеді. Толыққанда жазылып кету үшін өзі де барын салып тырысуда. Компания өкілінің айтуынша, Айдос жақын күндері емханадан шығып, елге оралып қалуы да әбден мүмкін. Тағы бір айта кетер жайт, өткен шығарылымдарда біз батырымыздың жақындары Айдосты қолдау мақсатында Ақшқа аттануға қамданып жатқанын хабарлаған болатынбыз. Енді бұл істе өз шешімін тауып, Айдостың жұбайы жанына жалау болып қасына келді. Әрине, бұл өз кезегінде боксшы үшін үлкен қолдау болғаны рас. Жағдайы түзелген батырымыз әзірге телефон, әлеуметтік желілер арқылы отбасымен байланыс жасап хабарласып тұрады. Енді көзбе-көз көріп, елдегі ағайынмен кездесетін күнде алыс емес, біз тезірек сол күнге жету тілейміз. Ендеше біздің бүгінгі шығарылым аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Құрметті көрермендер, біз сіздер үшін тың ақпараттар мен қызықты жаңалықтарды үнемі беріп отыруға тырысамыз. Сіздердің ой-пікірлеріңіз біз үшін өте маңызды. Сол себепті біздің арнамызға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Бұл біз үшін үлкен қолдау болмақ. Алдағы күндері біз сіздерге Айдос туралы жаңалықтарды бірінші болып бөлісетін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар.